Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – салыстырмалылық принципі. Қарастырылатын сұрақтар. Бірінші – инерция заңы, инерциялық санақ жүйелері, Галилей түрлендірулері. Екінші сұрақ – денелердің қашықтан әсерлесуі, әсер өрісі, әсердің таралу жылдамдығы туралы ұғымдар. Үшінші – салыстырмалылықтың арнайы теориялық постулаттары. Төртінші сұрақ – Лоренц түрлендірулері, жылдамдықтарды түрлендірудің релятивистік заңы. Классикалық механикада салыстырмалылықтың механикалық принципі дұрыс. Галилейдің салыстырмалылық принципі – динамика заңдары барлық инерциялық санақ жүйелері үшін дұрыс болып есептелінеді. К инерциялық жүйесі, яғни координаталары X, Y, Z суретте көрсетілгендей, оны шартты түрде қозғалмайды деп есептейміз. Ал К' жүйесін, яғни координаталары X', Y', Z', ол К-мен салыстырғанда тұрақты U жылдамдықпен қозғалады. Енді қалауымызша алынған Т уақыт мезетінде бұл жүйелердің бір-бірімен салыстырғанда орналасуы суретте кескінделген түрде болсын. Жылдамдық О-штрих нүктесіне жүргізілген радиус векторы бойымен бағытталған R0 тең У көбейтілген Т-ға тең. Суретте міне көріп отырсыздар. Қалауымызша алынған А нүктесінің екі жүйедегі координаталары арасындағы байланысты табайық. Яғни суретте бізде R векторы, R' векторы мен R0 векторының қосындысына тең. Ал бұл жерде бізде R0 ол айтып кеткеніміздей У көбейтілген Т-ға тең. Олай болса R векторы, R' векторы мен У көбейтілген Т-ның қосындысына тең болады, яғни бірінші формуламен анықталады. Бірінші теңдеуін координат осьтеріндегі проекцияларында жазуға болады. Олай болса, X тең X' UX-ті, сәйкесінше Y-Z осьтері үшінде осылай жазаймыз, яғни екінші теңдеу. Бұл бір және екінші теңдеулері Галилейдің координата түрлендірулері деп аталады. Классикалық механикада уақыт жүрісі санақ жүйелерінің салыстырмалы қозғалысына тәуелсіз деп ұйғарылады. Яғни, екінші түрлендірулеріне тағы бір теңдеу қосуға болады. Ол Т тең Т'. Бұл үшінші теңдеу. Жазылған қатынастар тек классикалық механика жағдайында ғана дұрыс. Яғни, бұл кезде біздің алып отырған жылдамдығымыз жарық жылдамдығынан әлде қайда кіші. Ал жарық жылдамдығына жуық жылдамдықтарда бұл дұрыс болып есептелмейді. Галилей түрлендірулері анағұрлым жалпы Лоренц түрлендірулерімен алмастырылады. Яғни бірінші теңдеуді уақыт бойынша дифференциалдап, үшті ескеретін болса, онда V тең V' плюс U-ға деп жазаламыз. Бұл классикалық механикадағы жылдамдықтарды қосу ережесі болып табылады. К – санақ жүйесіндегі үдеу, және ол жылдамдықтың уақыт бойынша туындысына тең, олай болса, қосылғышты жеке-жеке уақыт бойынша дифференциалдаймыз. Олай болса, dv-тің dt-ға қатынасы a-ға тең болады. Өйткені, у жылдамдық бізде тұрақты, оның туындысы 0-ге тең. Осылайша, бір-бірімен салыстырғанда түзу сызықты бір қалыпты қозғалатын k және k' санақ жүйелерінде a нүктесінің үдеуі бірдей, яғни a-а-ға тең. Осылайша, 5-ші қатынасынан салыстырмалықтың механикалық принципі дәлелденді. Арнай салыстырмалық теориясының негізінде 1905 жылы айтылған Эйнштейн постулаттары жатыр.
Бірінші бұл салыстырмалық принципі. Берілген инерциялық санақ жүйесінің ішінде жүргізілген тәжірибелер осы жүйе тыныштырма, әлде бір қалыпты түсісікті қозғалама, оны байқауға мүмкіндік бермейді. Табиғаттың барлық заңдары бір инерциялық жүйеден екіншісіне өткенде инвариантты. Екінші, жарық жылдамдығының инварианттылық принципі. Вакуумдағы жарық жылдамдығы жарық көзінің не бақылаушының қозғалыс жылдамдығына тәуелді емес, және барлық инерциялық санақ жүйелерінде бірдей. Эйнштейннің бірінші постулаты Галилейдің салыстырмалық принципін кез келген физикалық процестер үшін жалпылау бола отырып, осылайша физика заңдарының инерциялық санақ жүйесін таңдауға қатысты инвариантты екенін, ал бұл заңдарды өрнектейтін теңдеулердің барлық инерциялық санақ жүйелерінде формасы бірдей екенін тағайындайды. Бұл постулатқа сәйкес барлық инерциялық санақ жүйелері тең құқылы, яғни құбылыстар механикалық, электромагниттік, оптикалық және тағы басқа барлық инерциялық санақ жүйелерінде бірдей өтеді. Эйнштейннің екінші постулатына сәйкес, жарық жылдамдығының тұрақтылығы тәжірибелік факты болып есептелетін табиғаттың фундаменталды қасиеті. Енді Лоренц түрлендірулерінің түрі мынандай. Яғни K жүйесі K-штрих жүйесіне, K жүйесінен K-штрих жүйесіне өтетін болса, онда X' тең X минус BT бөлінген 1 минус BT квадрат, Y' тең Z' тең, ал T' T минус VX бөлінген C квадрат бөлінген 1 минус BT квадратқа тең. Бұл жердегі BT деп отырғанымыз бұның C-ға қатынасы, яғни C жарық жылдамдығы. Ал керісінше K'тан K-ға өтетін болса, осы түрлендіруді былайша түрлендіреміз. Лоренц түрлендірулерінен шығатын салдарлар. Әр түрлі санақ жүйелеріндегі оқиғаның бір мезгілділігі. Айталық, K жүйесінде координаталары X1 және X2 нүктелерде, T1 және T2 уақыт мезеттерінде екі оқиға болсын. K'штрих жүйесінде оларға X және координаталар және уақыт мезеттері сәйкес келеді. Егер K жүйесіндегі оқиғалар бір нүктеде болса, яғни T1-T2-ге тең болса, онда манағы үшінші теңдеуді Лоренц түрлендіруіне сәйкес X1' тең X2', T1' тең T2' деп жаза аламыз. Онда бұл оқиғалар кез келген инерциялық санақ жүйелері үшін бір мезгілде және кеңістік жағдайына сәйкес келеді. Егер оқиғалар K жүйесінде кеңістік жағынан бөлек тұрса, бірақ бір мезгілді болса, онда үшінші теңдеуге сәйкес Лоренц түрлендірулері келесі түрде жазылады. Яғни экранда көріп отырғаныңыздай. Олай болса, K'штрих жүйесінде бұл оқиғалар кеңістікте бөлек болуымен қатар бір мезгілді бола алмайды. Әр түрлі санақ жүйелеріндегі оқиғалар ұзақтығы. Айталық, K жүйесімен салыстырғанда тыныштықта тұрған қайсы бір нүктеде ұзақтығы, яғни оқиғаның соңындағы және басындағы сағаттың көрсетуінің айырмасы оқиға болсын. Мұндағы 1 және 2 индексі оқиғаның басына және соңына сәйкес келеді. Осы оқиғаның K'штрих жүйесіндегі ұзақтығы, яғни T'тен T2'тан T1'ті алып тастағанға тең. Олай болса, T1 минус VX бөлінген C квадрат бөлінген T1 арасында 1 минус BT квадратқа тең. Соған сәйкес T2'те осылай түрлендіріледі, яғни екінші теңдеумен.
Осы екіні бірге қоятын болсақ, онда тау штрих тең 2 минус т1 бөлінген 1 минус бетті квадратқа тең. Бұдан 2 минус т1-ді тауға тең деп алатын болсақ, онда тау штрих тау бөлінген 1 минус бетті квадратқа тең болады. Үшінші қатысынан таудың тау штрихтен кіші екені шығады. Қайсы бір нүктедегі оқиға ұзақтығы осы нүктемен салыстырғанда тыныштықта болатын инерциялық санақ жүйесінде ең аз болады. Демек, инерциялық жүйемен салыстырғанда қозғалып бара жатқан сағат тыныштықтағы сағатқа қарағанда баяуырақ жүреді. Яғни, салыстырғанда сағат қозғалып бара жатқан санақ жүйесінде сағат жүрісі баяулайды. Әр түрлі санақ жүйелеріндегі денелердің енді ұзындығына келетін болсақ, X-штрих осы бойында орналасқан және K-штрих жүйесіне қатысты тыныштықта тұрған стержінді қарастырайық. Стержіннің K-штрих жүйесіндегі ұзындығы L0-штрих және ол X2-штрих пен X1-штрихтің айырмасына тең. Мұндағы X1-штрих пен X2-штрих T1 Т-штрих уақыт өтуімен өзгермейтін стержінің басының және соңының координаталары. О индексі стержінің К-штрих жүйесінде тыныштықта болатынын көрсетеді. Осы стержін ұзындығын стержінмен салыстырғанда В жылдамдықпен қозғалатын К жүйесінде анықтайық. Бұл үшін оның ұштарының X1 және X2 координаталарын К жүйесінде бірдей Т уақыт мезетінде өлшеу керек. Олардың L тең X2 минус X1 айырымы стержінің К жүйедегі ұзындығын анықтайды. Яғни L0' тең X2' минус X1'. Және ол манағы теңдеулермен түрлендіріліп жазылады. Осы кезде O көбейтілген Т қысқарып кетеді. Яғни x2 минус x1 бөлінген түбір астында 1 минус бетті квадратқа тең болады. Ал мана айтып кеткендей, x2-нің x1-ден айырмасы бізде стержінің L ұзындығын береді. Олай болса, L0' тең L бөлінген түбір астында 1 минус бетті квадратқа тең. Инерциялық санақ жүйесіне қатысты қозғалған дененің өлшемі қозғалыс бағытында 1 минус бетті квадрат есе азаяды. Яғни қозғалыс жылдамдығы неғұрлым көп болса, ұзындықтың лоренцтік кішірейуі соғұрлым көп болады. Дененің өлшемдері қозғалыс жылдамдығына тәуелді емес, барлық инерциялық санақ жүйелерінде бірдей. Жылдамдықтарды қосудың релятивистік заңына келетін болсақ, К жүйесімен салыстырғанда, қозғалыстағы К-штрих жүйесіндегі материалық нүкте қозғалысын қарастырайық. Осы нүктенің К жүйесіндегі жылдамдығын анықтаймыз. Егер К жүйесінде нүктенің қозғалысы әрбір уақыт мезетінде X, Y, Z координаталарымен анықталса, ал К-штрих жүйесінде Т-штрих уақыт мезетінде X-штрих, Y-штрих, Z-штрих координаталармен анықталады, онда UX-DX-тің дт-ға қатынасы, UY-DY-тің дт-ға, UZ-DZ-тің дт-ға қатынасына тең болады, және U-штрих, X-D, X-штрих, DT-штрих, тағы сол сияқты YZ осьтері бойынша түрленеді. Қарастырып отырған нүктенің К және К-штрих жүйелерімен салыстырғандағы жылдамдық векторларының сәйкес X, Y, Z және X-штрих, Y-штрих, Z-штрих осьтеріндегі проекциялары Лоренц түрлендірулеріне сәйкес, яғни DX тең DX' плюс V DT' бөлінген түбір астында 1 минус бетт квадратқа тең болады. Ал DY-DY'ға, DZ-DZ'ға тең. Ал уақыт DT, DT' плюс VDX' бөлінген C квадрат
Және оны түбірасында 1 минус бетті квадратқа бөлеміз. Сәйкес түрлендірулер жүргізіп, арнайы салыстырмалық теориясының жылдамдықтарды қосудың релятивистік заңын аламыз. Яғни, экранда көрсетілген формулалар K'тен K'ға немесе K'дан K'ке өткен кездегі жылдамдықтардың теңдеулері жазылып тұр. Оқиғалар арасындағы интервал. Лоренц түрлендірулері және олардың салдары әртүрлі санақ жүйелерінде мәндері әртүрлі болатын ұзындық пен уақыт аралығының салыстырмалылығы жөніндегі қорытындыға келтіріледі. Сонымен қатар, Эйнштейн теориясындағы ұзындық пен уақыт аралығының салыстырмалылығы санақ жүйесіне тәуелсіз. Яғни, координата түрлендірулеріне қатысты инвариантты болатын қандай да бір реал физикалық шаманың жеке компоненттерінің салыстырмалылығын көрсетеді. Әрбір оқиға 4 координатамен X, Y, Z-ті сипатталады. Эйнштейннің 4 өлшемді кеңістігінде мұндай шама 2 оқиға арасындағы интервал болып табылады. Яғни S 1-де 2-те, C квадрат, көбейтілген T2 минус T1-дің айырмасының квадраты, әрғарай координаталардың айырмаларының квадраттарының айырмасына тең. Мұнда координат айырмаларының квадраттарының қосындысы L 1-де 2-ке тең болады. 4 өлшемді кеңістіктің нүктелерінің ара қашықтығы. T1-2, T2-T1 белгіленуін енгізетін болса, онда S1-2, C квадрат T1-2-нің квадраты минус L1-2-нің квадратына тең болады. Екі оқиға арасындағы интервал барлық инерциялық санақ жүйелерінде 1-де екенін көрсетелік. Дельта T2-T1-ге сәйкесінше координаталар өзгерістері де осылай түрленеді. Олай болса, C1-2, C квадрат, дельта T-ның квадраты минус, дельта X-тің квадраты минус, дельта Y-тің квадраты минус, дельта Z-тің квадратына тең. K'штрих жүйесінде осы оқиғалар арасындағы интервал, яғни C1-2-нің квадраты, келесі екінші теңдеумен анықталады. Үшінші Лоренц түрлендіруіне сәйкес, бұл жерден дельта X штрихті және дельта T штрихті, дельта Y штрихті, дельта Z штрихті келесі түрде жазатын болса, және бұл мәндерді екінші теңдеуге қоятын болса, онда S1-2 штрихтің квадраты C квадрат, дельта T квадрат, минус дельта X-тің квадраты, минус дельта Y-тің квадраты, минус дельта Z-тің квадратына тең болады. Яғни, бұдан бізде C1-2 штрихтің квадраты мен C1-2-нің квадраты тең екендігі шығады. Осы нәтижелерді жалпылай отырып, интервалдың оқиғалар арасындағы кеңістік уақыт қатыстарын анықтай отырып, бір инерциялық жүйеден екінші инерциялық жүйеге өткенде инвариант болып табылады деп қорытынды жасауға болады. Интервал инварианттығы ұзындық пен уақыт аралығының салыстырмалығына қарамастан, оқиғаны өтуі объективті сипатта болады және санақ жүйесіне тәуелді болмайды. Салыстырмалық теориясы бойынша кеңістік пен уақыт жөнінде жаңа көзқарас болды. Кеңістік уақыт қатыстары Галилей Ньютон механикасының ұйғарымындағыдай абсолют шамалар емес. Демек, абсолют кеңістік және уақыт жөніндегі түсініктер негізсіз. Сонымен бірге, екі оқиға арасындағы интервалдың инварианттығы кеңістік пен уақыттың өзара бір-бірімен органикалық байланыста екенін, материяның өмір сүруінің бір тұтас формасы кеңістік уақытты құрайтынының
айғағы болып саналады. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ, салыстырмалықтың механикалық принципінің физикалық мәні неде? Екінші сұрақ, арнайы салыстырмалық теориясының постулаттарының мәнісі неде? Үшінші сұрақ, санақ жүйесі қозғалысы жылдамдығына дене жылдамдығы тәуелді ме? Ал жарық жылдамдығы ше? Төртінші сұрақ, Лоренц түрлендіруін жазыңыздар және түсіндіріңіздер. Қандай шарттар ол Галилей түрлендіруіне өтеді? Бесінші сұрақ, Лоренц түрлендірулері негізінде кеңістік пен уақыт жөнінде қандай қорытынды жасауға болады? Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.